Романтикалық хикаяларды сүйетін қауымға жақсы жаңалық. Жуырда арнамыздан алғаш рет түрік телехикаясы көрсетіледі. Мыңдаған көрерменнің жүрегін жаулаған «Мың бір түн» жайлы келесі бейнематериалда. Бұл хикая Кербез сұлу Шехризаданың өмірін баяндайды. Бикештің күндері ауыр дертке шалдыққан баласына деген уайыммен өтіп жатыр. Өз ұлынсыз өмірін елестете алмайтын Шехризаданың бармаған тауы баспаған жер қалмапты. Алайда өмір мен өлімнің ортасында жатқан балаға ота жасау үшін қомақты қаражат керек. Онсыз да өмірлік жарынан айырылған Шехризада енді баласының өлімін көтер алмасын біледі. Кішкентай Канның марқұм әкесі ауқатты отбасынан еді. Тек кезінде әке шешесінің батасын алмастан сүйген қызына үйленген соң, ол үшін шаңырақтың есігі мәңгіге жабылған. Қатал әке ұлының аяғына жығылмайынша, бұл отбасыны табалдырғынан аттатпаймын деп кесіп айтқан. Бірақ ұлы кешірім сұрамастан аяқ асты қаза болған соң, ол сол күйі немересін мойындамайды. Біршама байлығы бар әулет иесіне 150 мың доллар сұрап барғанда, ақсақал Шехризадаға көмек беруден бас тартады. Ешбір амалы қалмаған Шехризада өзі жұмыс жасайтын компанияның басшысына кредит алуға өтініш жасайды. Сол сәтте Бикештің өмірі күрт өзгеріп сала берді. Тағдырдың тәлкегіне түскен жесір әйелдің бастан кешкен тағдыры «Мың бір түн» телехикаясында. Хит ТВ арнасы көрермендері шытырман оқиғалы туындыны 16 сәуірден бастап кешкі сағат 8-де тамашалай алады. Ал ең бастысы «Мың бір түн» телехикаясын тамашалап, әрі сұрақтарға жауап беру арқылы бағалы сыйлықтарға ие бол. Сыйлықтар сені күтуде.